Сәлеметсіңдер ме, балалар? Жаратылыстану сабағын бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы – қараңғы қай кезде қажет. Бүгінгі сабақта қараңғылының не екенін және не үшін қажет екенін білетін боласындар. Күн мен түн ойынын ойнаудан бастайық. Балалар, түн деген кезде барлығымыз көзімізді жұмып ұйықтаймыз. Ал күн деген кезде көзімізді ашып оянып, жан-жағымызға қараймыз. Ал ойынды бастайық. Түн. Көзімізді жұмамыз, ұйықтаймыз. Күн. Ашамыз көзімізді, айналамызға қараймыз. Түн. Күн. Тамаша. Жарайсыңдар. Балалар, күн мен түн ойынын ойнағанда қай кезде айналадағы заттар бізге көрінбей қалды? Дұрыс, көзімізді жұмып, түн деп ұйықтағанда көрінбеді. Неге? Дұрыс айтасындар, себебі айналамыз қараңғы болып қалды. Демек, балалар, біз бүгін осы сабағымызда қараңғылық туралы айтатын боламыз. Енді оқулығымыздағы суреттерге назар аударайық. Бірінші суретте не көріп отырмыз? Иә, орындық, үстел, үстел шамы, кітаптар қойылған, сөре және терезе. Балалар, бөлмеде не жанып тұр? Дұрыс айтасындар, шам жанып тұр екен. Ал енді екінші суретке қарайық. Жақсы, балалар, екінші суретте қандай уақыт болып тұр? Кеш, қараңғы, иә. Ал оның қараңғы екен қайдан білдік? Дұрыс айтасындар, заттар анық көрінбей тұр екен. Балалар, бұл екі суреттегі айырмашылық неде екен? Әрине дұрыс. Бірінші суретте шам жанып тұр, бөлме іші жарық, ал екінші суретте шам өшіп тұр, бөлме іші қараңғы екен. Балалар, демек қараңғы дегеніміз не екен? Иә, егер жарық түспесе, ол жер қараңғы болады екен. Қараңғыдағы заттар анық көрінбейді екен. Ал сол қараңғы жерлерді қалай жарық қылуға болады? Өте дұрыс айтасындар. Егер қалта шам немесе шамды жағатын болсақ, қараңғы жерлер жарық болады. Жақсы, жарайсындар. Балалар, қазір біз сурет салу ойынын ойнайық, бояулар сыры деп аталады. Ал сендер сурет салғанды ұнатасыңдар ма? Өте тамаша. Бұл жерде балалар сендерге бой алмаған суреттер берілген. Сол суреттерге қарап, ол суретті қандай түспен бояйтындарыңды ойлаңдар, және ол сурет тәуліктің қай мезгілін көрсетіп тұрғанын тауып көрейік. Ал бірінші суретке қарайық. Бұл тәуліктің қай мезгілі? Түн бе әлде күндіз бе? Дұрыс айтасыңдар, түн екен. Оны қайдан білдіңдер? Өте тамаша, аспандағы жұлдыздар мен ай тек қана қараңғы кезде, яғни түнде көрінеді. Жарайсыңдар. Келесі екінші суретке назар аударайық. Дұрыс, бұл күндіз. Күн өзінің шуағын шашып, нұрын төгіп, жарқырап тұр екен. Жарайсыңдар. Ал енді үшінші суретті көрейік. Тамаша, үшінші суретте түн екен, біз оны қайдан білдік? Әрине, аспанда жымыңдаған жұлдыздардан білдік. Демек, балалар, қараңғыда жұлдыздар мен ай жақсы көрінеді екен. Ал енді осы қараңғы мен жарықтың қай кезде қажет екенін анықтап көрейік. Суреттерді қараймыз. Қай суретте қараңғы қажет, қай суретке жарық қажет екенін айтайық. Бірінші сурет. Ұйықтап жатқан балақай. Балалар, бірінші суретке қараңғылық қажет пе, жоқ жарық қажет пе? Дұрыс, өте дұрыс. Бірінші суретте қараңғы қажет. Себебі, біз ұйықтаған кезде тыныш, жайлы, жақсы ұйықтауымыз үшін жарықты сөндіріп, қараңғыда жатамыз. Өте тамаша. Ал екінші суреттеше,
Дұрыс айтасыңдар. Екінші суретте кешке қарай күн ұясына батқанда біз үйге кіріп, үйдегі бөлменің шамдарын жағып, тіршілігімізді жасаймыз. Тамаша. Үшінші суретте не керек екен? Қараңғылыққа жетпе, жарыққа жетпе. Дұрыс айтасыңдар. Үшінші сурет кино залдағы кино көріп отырған көрермендерді көрсетіп тұр. Бұл жерде экрандағы кино өте жақсы көріну үшін бөлмедегі немесе залдағы барлық шамдарды өшіріп, қараңғылықты жасайды екенбіз. Ал төртінші суретте дұрыс ойлап отырсыңдар, бұл көше шамдарын жағып қоямыз. Не үшін екенін барлығымыз білеміз деп ойлаймын. Кешке қарай немесе түнде дала өте қараңғы болған кезде қорықпау үшін және көшеде дұрыс жүру үшін ештеңеге соғылып қалмау үшін көше шамдарын жағып қояды екенбіз. Балалар, қай жерлерді қараңғылау қажет екен сонымен? Дұрыс, ұйықтағанда және кино залдарда сонымен бірге фотопленкалардан суреттерді шығарған кезде және тағы басқа да көп деген жағдайларда біз жарықты өз қолымызбен қараңғылайды екенбіз. Қараңғы болу үшін не істейді екенбіз? Жарықты сөндіреміз. Өте дұрыс. Балалар, ешқашан қараңғылықтан қорқудың қажеті жоқ. Әрине, үлкендермен бірге түнде тек үлкендермен ғана жүруге болады. Осыны да есімізден шығармағанымыз дұрыс. Жарайсыңдар. Ал енді қазір біз қызықты тапсырма орындайық. Ол үшін сендер қолдарыңа парақ пен қарындаштарыңды дайындап алыңдар. Ал дайын болсақ, енді тапсырманы тыңдаңдар. Қазір сендер суретті саламыз деген белгі берілгенде, барлықтарың парақтың бетіне күннің суретін салуды бастайсыңдар. Ал мен көзіңді жұм деген белгі берген кезде, сол суретті көзімізді жұмып отырып жалғастыратын боламыз. Дайынбыз ба? Тамаша, онда сурет салуды бастайық. Күннің суретін саламыз. Көзіңді жұм. Көзіңді жұмып, суретті жалғастырамыз. Жақсы, балалар. Ал енді көзімізді ашайық, суретімізге қарайық. Не байқадыңдар? Суретің қалай салыныпты? Жақсы, балалар. Мен сендерге мынадай нәрсені айтқым келеді. Балалар, кез келген істі жасағанда көзімізді ашып отырып, яғни жарық жерде орындайтын болсақ, жұмысымыз сәтті және жақсы жасалады. Ал егер қараңғы жерде, айналамызда ештеңе көрінбейтін жерде жұмыс жасау мүмкін емес. Өте дұрыс айтасыңдар. Ондай жерде біз жарықты қосу арқылы жұмысымызды жасайтын боламыз. Балалар, қараңғылық, қараңғы деген сөзге сәйкес. Ол жарықтың жоқтығы, айналаның қап-қараңғы түнек болған кезінде айтылады. Қараңғылықты өлшеу мүмкін емес, себебі ол өмір сүрмейді. Ол жарық көздерін зерттеуде қолданылатын физикалық құбылыс екен. Балалар, қазір біз мына алдымызда берілген үш пікірдің дұрысын анықтап көрейікші. Бірінші пікір – қараңғылық табиғи жарық көзінің болмауы. Екінші пікір – қараңғылық жасанды жарық көзінің болмауы. Үшінші пікір – қараңғылық жарықтың болмауы. Ал ойланайық, осы үш пікірдің қайсысы дұрыс екен? Балалар, мен сендер дұрыс тапты деген ойдамын. Яғни, қараңғылық бұл жарықтың болмауы. Егер сендер үшінші пікірді дұрыс деген болсаңдар, онда бүгінгі сабақты өте жақсы түсінгендерің деп білемін. Ал енді қазір сабағымызды қорыту үшін бүгінгі сабақтағы өтілген, үйренген, білген білімдерімізді ойын арқылы жалғастырып көрейік.
Қазір біз суреттерді сәйкес сөйлеммен байланыстыр деген ойынды ойнаймыз. Ол үшін берілген суреттерді астында берілген сөйлемдерге біріктірейік. Бірінші сөйлемді оқиық. Арман түс көріп жатыр. Енді суреттерге қараңдар. Қай сурет осы сөйлемге сәйкес? Дұрыс айтасыңдар. Міне, арман түс көріп ұйықтап жатыр деген сөз. Сөйлеп, осы суретке сәйкес екен. Сендерде дұрыс тауып отырдыңдар ма, балалар? Тамаша. Келесі сөйлемді оқиық. Күнге қыздырынып жатырмын. Ал қайсысы сәйкес келеді екен? Күні бар сурет болу керек екен, бұл жерде кішкентай арыстанның баласы екен. Күнге қыздырынып жатыр. Келесі сөйлем, түнгі қала тып-тыныш. Әрине, бұл оңай екен, қаланың суреті берілген және түн. Келесі, кірпінің ұйқысы тәтті. Әрине, бұл кірпіге қатысты сөйлем екен, жарайсыңдар балалар. Енді, спорт денсаулыққа пайдалы. Жарайсыңдар, әрине, доп қуып жүрген бала футбол ойынын ойнап жүр. Ал енді бізде соңғы сөйлем қалды. Балалар мектепке бара жатыр. Дұрыс айтасыңдар. Міне, біз барлық сөйлемді суреттермен сәйкестендірдік. Балалар енді осы жерде қай сөйлемдер қараңғы, яғни түнде болады? Дұрыс, түс көрген арман, түнгі қала және тәтті ұйқыдағы кірпі. Ал күзінге қыздырынып жатқан арыстан, спортпен шұғылданып жүрген балақай және мектепке бара жатқан балалар күндізгі болатын, яғни жарық кезде болатын әрекеттер екен. Өте тамаша балалар, сендер бүгінгі сабаққа, тапсырмаларға өте жақсы қатысып, өздеріңнің білімдеріңді көрсете алдыңдар. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңдар!